Қалайсың, Аида? О, жақсы, өзің қалайсың? Жақсы. Мә, достарымызға пиар жасамадық па? Иә, шынымен де достарымызға пиар жасайықшы бүгін. Иә, онда пиар жасайық. Достар, пиардың шарттарын айта кетейін. Сол каналдың видеосын. Давайте онда шарттарын айтайық. Сол каналда алты каналдан алты, то есть алты видеодан көп видео болсын, жарайды ма? Жоқ, алты көп болып кетеді, может быть, бес. Давайте, достар, бірінші шарт бізде бес видеодан көп видео болу керек. Екінші шарт, достар, обязательно маған тіркелулеріңіз керек. Егер сіздер тіркелмесеңіздер, мен сіздерге пиар жасамаймын. Иә, және де бес адамға жасайық, давайте пиарды. Ну, давайте. Және де үшінші шарт бізде: менің әр видеомда комментарий тұру керек. Әр видеома комментарий жазу керек және де лайк басу керек. Иә, достар, Әселдің айтқаны дұрыс. Сондықтан да шарттарды тезірек орындаңыздар, мен біз сіздерге пиар жасаймыз. Иә, пиар болғыларыңыз келсе, шарттарды орындаңыздар. Жарайды, достар, сау сау болыңыздар.